Assalamu alaikum Erekşe Games kanalının көрермендері. Бүгін бізде Might & Blade 2 Bannerlord ойынының жалғасы. Monster Imperium қатарына шығып, жеке өзіме мемлекет құрайын деген ойым бар. Әскер санын көбейттім. Кланның өрген 5-ке жеткіздім. Мені 5-ке емес 4-ке жеткіздім. 5-ке бара жатым. Әскер саным 181 әскерге жетті. Максимальный. Әскерім жаттықтырып алған. Енді бір қамал жаулап алу керек. Сератос қамалы мен Эпиноза қамалын жаулап аламын деп айтқан болатын. Алайда ол көшпенділерге өте жақын. Көшпенділермен соғысу өте қиын. Сондықтан мен басқаша тактика қолдануды жөн көрдім. Bir askerim var. Yani Araplardan Tubilos kamalını cevap aldı. Cön gördüm. Ol için aldım en bir Arap'tan askerini cengip sosun var. Cavur etinde soğusum kajet. Ne için kamal cevap aldı gerek? Ütkene kamal cevap almasan sen hiç kandayda memleket kura almaysın. Bu İkinci talap deuge bolat. Birinci talap 4-cü üreğe jetkizu klanny üreğin, ikinci talap bir kamaldı jaulap alu. Unwittin askerimen soqsayık. Unwit degen bul jay adam emes, bul sultan deydi, Araplardın patşası. Araplardın patşasımen soqsamız. Jäne tutkunğa alamız degen oydamın, ümittemin. Осында кезде көшпенділердің садақшылары, ат садақшылары болғанда, қырып саладым. Мұнда тұрыңдар, шашылып тұрыңдар. Жай әскер мұнда тұрыңдар. Ат әскер тұра беріңдер, өзім соғысып қайтайын. Ой бе, қалай болдың ба? Қалай өліп қалдың ба? Бұл не деген қырсық болды? Осы бір үшінші ма видео түсіріп жатым, шықты дейді, қайта-қайта. Өліп қалай берем. Түсінбеймін. Видеодан тыс кезде, кәдімгі соқсам, вообще өлмеймін ғой, қырылсам. Bir 10 çakta asker, 10-15 askerde öldürem. Süt çeyin oturatın. Oyun ağıla simaydın jağday. Kalayşa degen sırağı tuğundaydı. Video tüsüre bastasam bu, сразу çeyinle bastayın. Так, атты скерім, жай өскерін арасына кіріп кеткеніз, бешер аларай, қырылып қалды ау. Компьютер негіз қуат бар аз негізші. Мына жерде жай өскер шашып тастайтын еді. 6 атты скерімнен айырды, оңбаған компьютер. 9 скерімнен айырды, мен жарайды енді. Унгиттің 10 жақта тұтқындар скерімен қосылам дейді, қосылсын. Унгитті тұтқын қалдым. Егер мен унгитті босатып жерсем, ол әскер жинап қайтан келеді. Маған шабуыл жасайды. Тубилос қамалына жол тартайық. Унгитке 4800 теңге береміз. Бермеймін мен саған. Унгитті. Тез арада Тубилос қамалына барып, Тубилос қамалын жаулап алуым қажет.
көмекке әскер келмей тұрып, бұл өзіміздің жеке персоналіне асадамыз. Тубилостың 171 әскері бар, 51 әскері кәдімгі профессиональный әскерлер. Аса сапалы емес, орташа деуге болады. Құрамы жағынан жан-жақты. Әскері қосылам дейтін жақтан тағы бір атты әскер. Тіпті керемет. Баллисталар салып қойыпты. Мен мынандай баллиста катапульта салып шабуылға шықсам болады, бірақ мен оған уақыт құртпағанды жөн көріп отырмын. Так, біз ешқандай катапульта салған жоқпыз, басқа ешнәрсе салған жоқпыз. Шабуылға шығайын деп отырмыз. Бірақ мен ойымша бір кішкене таран салып алған жөн. Бізге көмек береді ол таран. Егер ешқандай дүние салмасаң, андай осадный башня салмасаң, онда әскерің лестница дейді ғой. Сондай мен шығатын болады. Мынау неге қабырғаға лестница қойып шабуылға шығатын болады. Өте көп әскерің өлуі мүмкін. Соны ескеру керек. Қамал деп сахрайын дедік. Алында кішкене ойнадым. Айтып отырмын, 2-3 видео түсірдім. Жолым болмай өліп қала беремін соны. Ұнамағасын қайтадан түсіріп жатырмын. Персонаж дамуға дайын тұр. Управление дамып тұр екен. Біріншісін таңдаймын. Және харизманы дамыту керек. Харизма деген өте маңызды. Патша үшін. Харизма өте маңызды. 171 әскерін барлығы өте мықты, өте сапалы әскерлер. Авторазверт ойны дегенді басайық. Егіз әскерді мына жерге жинап, осы жерге шабуылдасыған жөн еді. Өйткені мына жермен тікелей шығатын болсақ, мына арада садақшылар тұрып-тұрып атып тастайды. Так, олай болса. Жәйескелі біріктірейін бұл әскерлерді. Компьютердің қолына бермей. Бестер екіге өтсін. Читилер. Екі өтсін, так. 30 садақшым қалған екен. Жай өскерім мұнда жинал. Мүмкіндігінше бірден шабуылға шығып кету керек қой бізге. Ешқайда бармаңдар, ешқайда бармаңдар. Садақшылар мұнда тұрыңдар. Так, мына жерде лестница жоқ па? Ай, екеуміз бір-бірімізді атып өлтірдік. Жәйеу әскер мұнда кел, міне лестница жерде жатыр екен, тұрғызу керек екен олар. Онан оңбағанды қараш. Садақшылар мұнда тұрыңдар. Әрине, біздің лизицаны құлатуға тұрсында. Жәй өскер жақындап келесіндер ма? Асықпа келетірші.
Şuna tağılat da. Hay. Bizim sadakçılar atıp tastap atır. Oşun kap. Ben o balista atıp atır ona onun. Ha basına tiydi. Mına qoy öldü öldü. Balistanı atkızba керек, onun urğunu öte qatlı bolar. Teknan faydalanır. Bir şetten şaul jasa керек. Alt askerim öldü. Biz onların 18 askerini öldürgen ekenbiz. Ha 11 askerimde kuatkan koşum. Şabılda şabılda. Mö taslaktır batı koy. Kan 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 ciktir ciktir kan kan şabılga şabılga. Karanlar. Kalay kalay. Kalay şıkat desengiş. Mene askerlerim çıkıp bara jatır. Nektan men stop turum endi. Kan test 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 test. Mene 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 menin askerim kirdi işke kirdi kirdi. Şabulga jigittir tasa bolayık. Tasa alamayız ha. Tastı kaytıp alam. Tas alamayım da tas tas. Yerde jatır ma tas. Yerde jatır. Jok alamaydı eken. Kateleşpesem tasta aluğa bolatın da. Kan bärin şabulayınlar jigitter. İşine bir jaqtan kirip kan taktikan paydalanıp jeyip jatırmız. 135'i bar eken äli. Алдыңғы ойнап жатқанымда бір 30 шақты әскер өліп жатқан менен. Әрең жеңген тұғын. Компьютердің дегенін істеп. Қамалдың үстіне шығуым керек еді, мен астына түсіп алдым. А, мініп тұр ғой, міне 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 міне. Мен құлаттым. Öldür, öldür. Ne? Bu bu sana atıp atıp ne istiyor atıp? Ay sana atıp öldür de. Askerim bir yerge jinalmagan eken koy. Ішке орай ең басты кіруіміз оңай болды, ары қарай бірақ бардак болып кетті. Тактиканы пайдалана беру керек еді, кішкене қиналып шабуыл жасау керек еді. Міне әскерім кәдімгі қырып жатыр, біразын қырып салды. Я бұл жолда 35 әскер өлді. Тактиканы ұстап отыра беру керек еді. Негізі. Жаулар ішінде қамалдың ішіне кіріп кетті, бірақ біз оларды қуаламадық енді. Я, қуалағанда мен қатыса алмадым, өйткені мен жаным аз болып қалды. Енді бізге ұсынып тұр, бар байлығын алып қой болмаса қирату. Olmasa mirim tanıtı. Erine biz mirim tanıtamız. Şimdi biz bulgam aldı. Çoğla baldı oyla batır koy. Yegen yerden bir 10 on kaldırayım.
На всякий случай деп. Енді өзіміздің мемлекетімізді таңдаймыз. Өзіңнің мемлекетіңнің мәдениетін таңда дейді. Асарай болмаса Кузаит дейді. Біз Кузаиттерді таңдаймыз. Кузаиттер яғни көшпенділер мәдениетін. Әрі өзіңнің еліңде жұмыс істейтін заңдарды таңда дейді. Біз әрі бірінші кезек әскер санын көбейтетін заңдарды таңдауымыз керек. Кантон элит законодатели жақсынарда әскер санын көбейтетін заңды іздеп жатырмын. Совет общин так маршалы. Маршалы деген таңдайық әскер санын көбейтуге көмектесетін бола. Аренда земли міндеттерді таңдау керек. Яғни біреуге бір қамалды берсең, оны кейін қайтарып алғың келсе, ол кезде сен оңай қайтарып алатын боласың. Себебі сен оны бай, сыйға емес, арендаға беріп атқан есебінде жүретін болады. Гвардия правителя сенің әскерін көбейтеді, біздің әскерімізді наемники правителя міндетті түрінде. Так, тағы бір заң ұмытып кеттік, мына жерде қарап тауып алу керек. Знатные свиты. Так. Осын таңдау керек. Хандықтың атауы қандай болады, мемлекеттің атауы. Біз оны көшпенділер хандығы деп атайық. Я, уақытша кейін атын өзгертеміз. Егер сіздің қандай да бір ойыңыз бар болса, хандықты қалай атау керектігі жайлы ойыңыз бар болса, міндетті түрде комментарийға жаза кетіңіз. Комментарийға жазып, өзіңіздің вариантыңызды ұсыныңыз. Ұнап жатса, мен оны міндетті түрде қабылдап, келесі серияға ауыстыратын боламын. Негізі кез келген уақытта жазсаңыз болады, кез келген уақытта өзгертуге болады. Жазыңыздар, күтем. Мен мемлекетін құрдым, енді мына жерде әскер жинау деген кнопка пайда болды. Яғни мен әскерлерімді өзіме жинай алатын болам. Менің елімдегі нелерді, вассалдарды әзірше қана өзімнің туыстарымды ғана жинаймын, олардан басқа адам жоқ қой енді. Жинайық, барлығын жинайық. Оған керек болады, әскерлері керек болады олардың. Әскер санымыз көбейтіп қайтайық. Тоқта, мен алдында ойнадым дедім ғой. Мен ана сағылау алғаннан кейін осы сұраға 250 әскер көмекке келеді. Жауап алуға, қайтаруға келеді. Сондықтан тез арада қамалға қайтып оралуым керек мен қазір. Кішкене әскер жинайын да қайтайын. Мен арада әскер көп қой. Задание бар ма екен? Задание оңай жоқ екен. Тубилос замығы қамалы біздің астанамыз десек болады ғой. Ордамыз деп айтсақ болады. Ордамызға қайтайық. Аты қандай қызығы? Тубилос. Тубилис екен ғой аты.
Көмөк кел аскер келмепти, арабтардын аскерин жинай берейикши. Бул жерден алыска бармай. Ат аскер бизге керек. Ат аскер берип тур экен. Менде 37 садакчы бар экен. Мүмкүн болсо болочокта көбөйтүү керек. Куяздын 445 коргоочусу бар экен. Onu jeğen kıyın mesele. Buna jerde asker jinay almaymız. Ökünüşke oray. Тускундар косулууга дайын тур. Бирөө бир атты аскер. Эң атты аскерим өтө азайып калды негизи. Ойлоп турмун да 40 атты аскер менен 50 садакчы болсо. Сонда 40 50 90 болому? Сонда 90-ы садакчы менен атты аскер болот, калганы жай аскер болсо. Жай аскер өтө маңызды. Эң мыкты аскерим десем болот. Чату попал плен дейді. Жай шам екен. Неге? Асырайлармен ғана соғысып жатырмын. Жату жануистиканы арабтар жолап алыпты ғой. Түсіндім. Кішкене күте тұрайық. Осы жерде жаудың әскерін өзіміздің көмекке әскеріміз келе жатыр. Алтының әскері келе жатыр. Мусун мен қалған әскерлер ар жақтан келе жатыр. О, мені мә, ішінен күтіп алам дейім. Ойлап ем, ішінен күтіп алам деп, алайда сыртында қалып қойдым. Қамалын екі деп сақырайын дедейік. O 33 askerinden ayrıladı ki eğer basıp kirsem yani 200 askerimden korganam. Korganıp durgan kезде men kışım köptüğü boladı endi. Ne oylasam eken, ne istesem bolat. Nakta kömekke asker kança günde jetet, kança uakta jetet. Ес күтсем де бола берет. Ішінде барғы болған 32 ғана әскер бар. Үйте оның 16 ғана қарапайым әскер. Қалғандары ополчение. 10 әскер үшін қырылуының керегі жоқ. Бізде тұрған тұтқындарды бермейміз. Әскер жинап шабуға шықсам ба деген ойым бар, үмітім бар. Yani abagay, tezit. 350 әскер, мәне. Тоқта, абагай, мен сенімен сөйлесем, әскерлеріңді маған бересің ау. Берске новобранец, лучник, эквиттерді алу керек, атты әскерді алу керек. Батанский налетчик, қандай әскер шығады, болмайтын әскер шығады, керек емес. Застрельщик болды керек емес. Vatandaşların sadakçıları öte mutlu oldu. Hani batır sadakçıları. Bükül askerini alıp koydum o diyeyim bir şey aranın.
12 ғана әскер қалған екен. Енді ол әскерлерді кәні танып тастайық. Мә, қанша зат беруім керек? Бәрін бере салайыш. Жетпіс үш мың опыт дейді. Мә, бірінші рет болып тұр ондай жағдай. 117 әскерім дамып тұр. Так, мен қанша садақшым бар? 100 садақшым бар ма? Қойшы. А, менде 6 әскер бар ба? Шығатыр, шығатыр. Және Абагайдың әскері бара бер. 83 садақшым бар екен. Мейлі, мен ойлағаннан да көп болып кетті. Жарайды, бұл да болады. 83 садақшы болса бола берсін. Әскерді дамытайық. Асерайдың жаяу әскері жоқ әлі садақшысы. Садақшысын таңдайын. Керек емес маған, жеткілікті. Бүкілін дамып тастайық. Қанша зат беруім керек мен оларға? Жетпіс емес, 100 мыңға кетіп қалды ғой кәдімгідей. 100 мың опыт бердік. Мә, кәдімгі біраз зат кетті ғой мынаған. Мынандай әскерді дамытуға. Бұл әскерді жеңу мүмкін емес болатын шығар енді. Біраз дамытты ме? Әскерім қалай болды? Я, біраз дамыған екен. Бәрі дамыды деуге болады. Кішкене-кішкене дамып жіберсем болды. Керемет. 258 әскерімді бәрін дамыттым. Нұсының қанша әскері бар өзі? 2 раз формировать етіп қайтан жинайын. Абагайдың әскері жетпей қалды. Новыйдан әскер жинап келсін, жарайды. Я мынау шауылдаған емес, қуғын байы. Нұсынның әскері 0 әскермен келе жатыр. 122 әскері жараланған. Яғни Нұсын. Нұсынның тамағы таусылып қалды деген сөз. Бүкіл әскерден айырылып келе жатыр ғой. Бұдан біттім пайда жоқ екен ондай болса. Ал соғысайық. Мына жерде бір үлкен шайқас болғалы тұр. Көрелік кім жеңеді екен. Қамал 3 деп сақрайын дедейік. Он сегіз ғана атты әскерім бар. Есесіне 63 садақшым бар. Ай, жоқ, артта тұра көрмейді төбеде.
Атты әскер шабылға-шабылға шық. Айналар қаша бастады. Сарықшылар атпаңдар. Мыналар бізге шабылға шықты ғой. Тигіз жатыр. Садақ атыңдар, садақшылар. Ат садақшыларды қырыңдар. Менің садақшыларым өлтіре бастады бұларды. Компьютер басқасын аттас келді. Садақшыларым үлкен үміт артам. 46 садақшы бар екен. Жеңіске шабылға шабылға шыға бер. Сендер шабылдамасаңдар болмайын деп тұр. Шабылдаңдар жігіттер. Барлығын шабылдаңдар. Ой-ой, садақшының оғына түстім. Бұйрық беріп тұрғанда. Бұлардың садақшысы өте көп екен. Мен ойлағаннан да. Менің 21 әскерім өлді. Негізі 51 әскерімді өлтірген, бірақ олардың 21-і өлді, қалғаны жараланған тек қана. Жеңіс менікі деп ойлаймын уже. Смело. Ат әскердің аздығы үлкен бір кедергі болып тұр. Бай қарасаң негізі. Арабтардың ат әскері көп болады екен. Біздің садақшылар 98 болып кетті. Жау әскерлер шабуылға шығып жатыр. Жаудың әскері толығымен. Жау әскері қырылды. Енді садақшыларын жоюымыз керек. Ең жаманы ат әскердің өліп жатқан ат әскерді. Қалпына келтіру қиын мәселе. Кән садақшылар тесте жойындар. Жау әскер. Садақшылар шегінуге тұрсуды, алайда біздің әскер оларды қуып жетіп қыруда. Ал тез өткіз жүрек. Жеңіс біздікі. Біздің 21 әскеріміз өлген, өзіміздің жеке 21 әскеріміз өлген. Біз 254 әскерді өлтіргенбіз. Жау біздің 120 әскеріміз өлтірген, оның 42-сі өлген, 77-сі жараланған. Жаудың статистикасы мұнда тұр, 26-сі қашып кетіпті. Иә, бұл үлкен бір жеңіс болды. Мен бұның бәрін тұтқын қалам. Тұтқынға әскер керек емес, тек знатный юноша дейді. Харис авангарда мықты әскер деп ойламаймын. Алты сенің қандай әскерің бар? Мұсон. Тек алтының әскерін алайын. Ай, нұсым не істеп кеттім.
Тяжелый всадник таламус и квитта аламус. Сөйтіп оны жібере салайық, мұсын және саған кішкене тамақ бермесем. Әскерім қырылып қапты. Тамақ беруге болмайды екен. Жарайды. Алтынды мұсынның да әскер қалмапты ғой. Қырылып қапты ғой бешаралар. Түсіндім, олар бүкіл әскерін Тубилус замығына, енді қамалына тастап кеткен екен қорғауға. Мен ойлап едім, әскерін осында тастайтын болдым ғой. Жоқ, олай емес. Тіпті керемет бұл. 110 әскер аяқ асты келді. Босатып жүрейік оларды. Темницаға кірейік. Және біздің тұтқын эмирлерді осындай тастап кетейік. Біздің 68 әскеріміз жараланды. Нақ тонап отыр қой. Біздің ауылымыз тонап жатыр. Көмекке барайық десіз. 86 әскерімен күріпті ой болып отыр ғой. Ал 86 әскерімен бұтсың шығарайын. Түнге түсіп қалдым. Кейін де шабуылдау керек. Садақшылар мұнда. Жаяу әскер мұнда. Атты әскер мұнда. Садақшылар өте көп екен. Жоқ, садақшылар мұнда тұр. Атты әскер, жаяу әскер мұнда тұр. Мыналар шығуға шығайын деген ой бар ма екен? Барлау жасап қайтайын. Ауылдың арасында соғысып жатырық. Енді ауылдың қасында шабуыл жасадық қой. Ой, кәдімгі қатты секіріп кеттім. Басынан кеп ұрып қалам ба деген ойым болды. Басшыларын өлтірдім. Қол басшыларын. Әрігі өтірдім ол. Атты әскер шабуға келе атыр. Бұл арабтарын атты әскерін жаман жері әлгі несі бар. Найза бар, найзасы бар, найзасын лақтырады олар. Сол найзалары өте көп жанды кетіреді негіз. О, аты өліп қалды.
Çevreskiler şavuldap geladır. Biz bu öte uzak soğuk soğuk gitti. Öte şimdi bitet çağır degen uyda boldu. Amına mına Çevreskiler köründü. Dışarılara dışarı var. Sadaktan öğretim oldu. Bolt dedi o. Bolt'tan öğretim oldu. Arbalet'in boltuna. Rövün ettiğim bir gelmesi. Cengin deyip dur, vurup kasam da gelsin. Ne güzel bunların askeri cengildi o. Salak'tan oğuna öldü, köpüse. Öte köpü salakka vurup kaldı. Ne deyim ben, 80 salakşı attı o. 84 salakşı attı. Oların asker sağlığı 89 ol, sonunda yutuldu, oylap görüşü. Bükül askerimin ten sadakşı atıp da sallaydı ağlar. Bir de bir askerimin ayrılığını çıktım. Keremet. Sen en ben tutkunumsun. Bizge askerim keregemez. Toslantıka şöremiz. Mümkün bolsa bolaşaqta biz Altay'nın özümüzün adamlarımız var. Soların askerin toluğumun damıtıp özümüzün qatarımızğa çinip alıp Kuyas kalasın çoğla olğa tırsatın bolamız. Tör 100 asker var. Onun 145'i maqta profesional asker. Қалған 300-ü қарапайым ополчение. Қандай жағдай болмасын, бұл әскер жеңу өте қиын болады. Оны ескеру керек. Дипломатияға бір кіріп шығайын, Асырай дейді. Біздің әскер санымыз 564 дейді. Абаронан ұстайық, военный стратегияда. Жаудың әскері 4932. Biz 383 askerimizden ayrılganız. Onlar 218 dedi. Bu neyiz? O dürüst emes, olay emes. Şimdi biz 5 tutkun kalganız. Onlar bizim çatuda gana tutkun kalgan. Biz bir kamalın jolap alganız. Onlar eşkandı kamalın jolap almagan. Eğer biz бейбіт келісім жасайтын болсақ, онда бұлардан 70 теңге күн сайын алып тұратын боламыз. Біз онда жеңіп жатырмыз деген сөз. Біздің әскер санымыз өте аз екен, болашақта көбейту керек әрине. Сонымен бүгінгі серияны осымен аяқтаймыз деген ойым бар. Бүгінгі серия өте продуктивный болды. Біраз іс жасадық, ең бастысы бір қамал жолап алдық. Әскер санымызды максималныйға жеткіздік. Әрине өзіміздің адамдарымыздан алып қойды әскер, бірақ мен ойлаймын, олар қалпына келтіріп алады деп үміттенемін. И сонымен бүгінгі темамыз қамал жаулау болды, мемлекет құру болды, біз оны істедік, жасадық. Енді келесі серияға міндет, мен ойлап отырмын, келесі серияға Куяз жаулап аламыз, болмаса басқа бір қамал жаулап отырсатын боламыз, көреміз. Ең бастысы мынау өзіміздің адамдарымыздың әскерін толық дамытып шығатын боламыз. Сөйтіп, любой бір қамал жаулап аламыз.
Сол мен ең бастысы ұмытып баратыр екен ғой. Мемлекетіміз қалай атаймыз, сол туралы ойыңызды, пікіріңізді комментарияға жазыңыз. Ойын бұл серия ұнаса, пікіріңізді жазып, лайк басыңыз. Ұнамаса да комментарий жазыңыз, пікіріңізді білдіріңіз. Қай жерін дұрыстау керек, соны айта кетіңіз. Келесі видеоны жіберіп алмас үшін подписка жасаңыз және уведомление деген колокольчикте все деген басып кетіңіз. Әйтпесе келесі видеоны жіберіп алыңыз әбден мүмкін. Келесі видеода кездескенше, қай серия екенін білмеймін, есімде жоқ. Көріп аласыз ғой, шын.